Ассалаумағалейкум, қадірменді көрермен. Ұлттық арна 16 желтоқсан тәуелсіздік күніне орайластырылған теңдессіз тәуелсіздік атты арнайы хабарын бастайды. Бүгінгі атаулы күнде бізбен бірге болыңыздар. Армысын қазақ елі, Қазақстан ұлттық арнасы сіздер үшін тәулік бойы хабар таратып, ел тарихы, елбасы қызметі, тәуелсіздік белестері жайында қызықты сюжеттерді, сүбелі сұхбаттарды назарларыңызға ұсынады. 22 жылдық тәуелсіз тарихымызға көз жүгіртсек, елеулі оқиғаларымыз аз емес. Соның бірі әрі бірегейі 1991 жылы 16 желтоқсанда орын алды. Себебі дәл осы күні Қазақстан Республикасының мемлекеттік тәуелсіздігі туралы заң қабылданды. 70 жыл орталықтың нұсқауымен жүрген қоғам үшін бұл егемендік жолында жасалған батыл қадам еді. Ал оның жүзеге асуында президент Нұрсұлтан Назарбаев шешуші рөл атқарды. Мұндай тарихи өзгерістерді сол кезде қатардағы азаматтар қалай қабылдады? Шын мәнінде қоғамдағы түрлі саяси әлеуметтік өзгерістер қалай жүрген еді? Осы және өзге де тарихи сұрақтарға жауап іздеу үшін студиямызға мемлекет тарихы институтының директоры профессор Бүркітбай Аяған шақырып отырмыз. Қош келдіңіз аға, мереке құтты болсын. Жалпы 16 желтоқсан тарихта жазылғанымен, бірақ бәрі оңай болған жоқ. Алдымен президенттік билікті енгізу туралы, кейін сайлауды өткізу туралы заңдар қабылданды. Бұдан бөлек қандай шаралар жүрді? Жалпы қазір 22 жыл өткеннен кейін тәуелсіздік туралы және президенттік биліктің енгізу туралы айту оңай болар. Шын мәнінде, егер де 1991 жылды еске түсірсек, ол кезде әлде болса бар билік Кремльдің қолында еді, Мәскеуде еді. Сондықтан республикалардың, оның арасында Қазақстан сияқты бай елдің тәуелсіздік аламыз деген президенттік билік енгізу туралы батыл қадамдары әрине Кремльге ұнамады. Және ең қызығы сол кездегі мына парламенттің өзін егер де қарасақ, бір жағынан сөз жоқ тәуелсіздікті талап еткен депутаттар аз болған жоқ. Оларды тіпті аттарын атауға болар еді. Екінші жағынан сол кезде әлде болса мына Қазақстанның жерінде әскери комплекстер көп болатын, олардың жаңағы кәдімгі өкілдері осы парламент отырған болатын және басқа да кейбір кертартпа тәуелсіздікке қарсы не ұнатпайтын азаматтар да аз болған жоқ. Солар жалпы мына президенттік институтын енгізу билікті өзгерту туралы ұсыныстарға жалпы мына онша риза бола қойған жоқ. Түсінікті. Бүркітбай аға, мына кеңес одағы тараған соң бұрынғы одақтас мемлекеттер барлығы өз тәуелсіздігін алған соң әрқайсысы әртүрлі ел басқару формасын таңдады. Ресей, мәселен, дәстүрлі түрде федерация болды, Молдова парламенттік республика болды. Ал енді Қазақстанның унитарлы, яғни бір орталықтан басқарушы республика болуына қандай факторлар ықпал етті? Сол кезде мен ойлаймын, мына біздің депутаттардың елбасының үлкен бір ерлігі, мына конституция қабылдаған кезде унитарлы, федеративті емес, унитарлы және ұлттық мемлекеттігінің сипатын бергізген болатын. Бұл өте маңызды мәселе. Себебі егер айталық федерация десеңіз, ол ертең жаңағы бөлшектенуге жол берер еді. Бұл оңай болған жоқ, бұл шешім. Себебі қарсы болатын адамдар болды. Жаңа айтып кеттік қой, бір кертартпа болатын адамдар болды. Екінші бір өте маңызды мәселе, мынау қазіргі мына 20 жылда болып өткен жаңағы реформаны салыстырсаңыз, айталық жаңа айтып кеткен Молдова шынында да парламенттік республика ретінде қалыптасты. Бірақ қарап отырсаңыз, сол Молдовадағы реформалар, экономикалық реформалар әлде болса жүрмей тұрды. Ал қиын заманда не дегенмен билік бір адамның қолында болу керек еді. Билік өте мықты болу керек еді. Жалпы бұл өзгерістерді мынау қарапайым халық қалай қабылдады? Өйткені кей кісілердің мынау партияға, Кремльге деген үміті өшпеді ғой біразға дейін. 1991 жылы президент аппаратында арнайы не құрылған болатын? Арнайы қоғамдық пікірді зерттейтін бөлім құрылған, сектор болған, мен сол сектор жұмыс істедім сол кезде. Сондықтан біз айталық республика бойынша кімнің қалай ойлайтынын, халықтың арасында қандай пікірлер бар екенін біз жақсы біліп отырдық. Сөз жоқ, Байырғұл өзі тәуелсіздік алғанына қуанды, олар тәуелсіздікті жақсы қабылдады. Екінші топ, олар кезіндегі переселен болған, одан кейін тың игеруге келген, одан мынағы завод фабрикада жұмыс істеген, одан әскери комплексте жұмыс істейтін азаматтар, олардың ойлары басқаша болды. Олар Қазақстан болашағына сенбеді, өздерін бұл елдің азаматы ретінде ойламады. Қазіргі кезде жалпы әрине 22 жылдың ішінде өзгерістер көп қой. Қазір айталық, қазір басым Қазақстандық патриотизм. Бұрықтай аға,
Жалпы кез келген мемлекеттің қалыптасуында бірнеше шарт бар. Соның негізгілерінің бірі ол сенің мемлекетіңді өзге елдердің мойындауы. Бұл өте күрделі процесс, былай қарасаңыз. Осы процестің жүзеге асуында президенттің рөлі қандай болды? Ну, Нұрмұхамедұлы, сұрақтарың жақсы екен. Талай мемлекет бар, өздерін мемлекет ретінде жариялайды. Бірақ оны ешкім мойындамайды. Бірақ оларды мойындамай қалған мемлекеттер көп. Қазіргі кезде бір кем дегенде бір 10 шақты мемлекет бар. Айталық, Кипрде бар, Приднестровье айтып кеткен, Абхазия бар. Көп ондай, кемінде бір 10-15 мемлекет бар шығар. Ал өте маңызды, сол кезде айталық, бір жағынан мемлекеттің тәуелсіз болғанын мойындау, екінші жағынан өте маңызды жаңағы оны тез мойындау. Сондықтан біз қазақстандықтар ешқашан ұмытпауымыз керек, бізді сол күні біздің тәуелсіздікті мойындаған ең бірінші мемлекет Түркия Республикасы. Одан кейін осы бір-екі жұмадан кейін айталық Америка құрама штаттарын мойындады, және басқа да мемлекеттер мойындай бастады. Бұл өте бір маңызды мәселе. Себебі егер де басқа мемлекеттер Қазақстанды сол кезде тәуелсіз дербес мемлекет ретінде танымаса, біздің жағдайымыз қиын болар еді. Рахмет аға. Жаңа тарихымыз жайлы салмақты да пайдалы әңгіме болды ғой деймін. Ендеше жаңа ғана сөз болған тәуелсіздік тарихы жайлы мына бір қысқаша сюжетке кезек берсек. 1990 жылы әлемдік саяси өзгерістердің лебі сол кездегі кеңес одағына да жеткен еді. Қайта құрудың нәтижесінде президент мәртебесі енгізілді. Бұл тәжірибені одақтас өзге елдер де қолданды. Сөйтіп Қазақ СССР-ның жоғарғы кеңесі сол жылдың 24 сәуірінде Қазақстандағы президенттік билік туралы заң қабылдап, бірінші хатшы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевты ел президенті етіп сайлаған болатын. Мұндай саяси өзгерістер сол кездегі республикадағы әлеуметтік-экономикалық жағдайды ілгерілетуге өз септігін тигізді. Өйткені елдегі гиперинфляция, дүкендердегі бос сөрелер, азық-түліктің жетіспеушілігі, өндіріс орындарының жабылуы халықтың наразылығын туындата бастады. Жағдайды қолға алып, нарықты қалыптастыруға бағытталған қадам жасау уақыт талабына айналды. Осы мақсатта президенттің бастамасымен жекеменшік туралы, банктік қызмет туралы, еркін экономикалық аймақ туралы заңдар қабылдана бастады. Алайда жоғарғы кеңестің біраз депутаттары нарықтық заңдардың ертеңіне күмәнмен қарады. Дегенмен кейінгі жылдар бұл қабылданған шаралардың өзін-өзі ақтағанын көрсетті. Қазақ елінің тәуелсіздік жолындағы басты құжаттарының бірі 1990 жылдың 25 қазанында бекітілді. Президент тәуелсіздік декларациясының әр тармағын депутаттармен талқылаған соң, жоғарғы кеңес бір ауыздан қолдады. 1990 жылы жаңа 25 қазанда егемендік туралы декларация жарияланғанымен де Қазақстанның әлі тәуелсіз ел ретіндегі іргесі толық қаланбаған болатын. Себебі осы КСРО-ның жаңағы ыдырауы процесі кезеңінде сол Мәскеудің өзінде қысырон сақтап қалуға деген ұмтылып отқан оңшыл топтардың көп екендігі анық бола бастады. Президент өзінің барлық бастамаларын Қатардағы азаматтарға түсіндіруге тырысты. Себебі қоғамда орын алып жатқан түрлі саяси, экономикалық және әлеуметтік өзгерістерге қатысты сауалдар қордаланып қалған еді. Кремль әр республиканың егемендікке ұмтылысын көрсе де, ешбірін уысынан шығарғысы келмеді. Бірақ Нұрсұлтан Назарбаев халықтың талабын ескерусіз қалдырмады. 40 жылдан астам қазақ жерінің қасіретіне айналған Семей полигонын жабу көпшіліктің арманы еді. Президент сол арманды 1991 жылдың 29 тамызында жүзеге асырып, өз жарлығымен полигонды жабуға бұйрық берді. 1991 жылдың күз айлары саяси белсенділік кезеңі ретінде есте қалды. Одақтас республикалардың тәуелсіздік жолында тайсалмайтындығы анық байқалды. Қазақ елі де мұндай өзгерістерден шет қалмады. Елде алғашқы қоғамдық ұйымдар мен тәуелсіз партиялар құрыла бастады. Газет беттерінде ашық материалдар жариялана түсті. Бұл 70 жыл ғұмыр кешкен кеңес одағының соңғы күндері екені көпшілікке мәлім болды. Еркіндік атмосферасы жұртқа жеткен соң 1991 жылдың 16 желтоқсанында Қазақстан Республикасының мемлекеттік тәуелсіздігі туралы заң қабылданды. Әрине, қазақ халқы бұны көп күтті. Себебі бұндай күн жаңағы өзінің қолы өз аузына жетіп,
өзінің болашағын өзі анықтай алатындай деңгейге жету бұрын соңды болмаған болатын. Сондықтан жаңағы 16 желтоқсандағы тәуелсіздік туралы заңның тарихи үлкен маңызы болды. Аталған заң егемен ел атанған Қазақстанның өз тағдырын өзі жасауына мүмкіндік беріп, оның қайта жаңғырғанын көрсетті. Дербестік сана Қатардағы азаматтардың бойында қалыптаса түсті. Бұл жас әрі жаңа мемлекеттің жаңа тарихының бастау алған сәті еді. Гүлназ, есіңде болса, мына ауылдарда кейбір кісілер болушы еді. Менің көршім аулама, бақшама бір метр жерге кіріп кетіпті. Ортақ арықтағы суды тартып алып дейтіндер бар еді. Әрине есімде, тіпті кейде мынау ауыл арасында жайылым орындарының шекарасын анықтамай жатады. Бұлақтың басын бұрып жіберіпті дегенді де құлағымыз шалып қалады. Мынау жалпы қарасаң, бір ауылда екі көрші ортақ шекарасын анықтамай жатады. Онда екі мемлекет арасындағы ортақ шекараны белгілеу қаншалықты күрделі іс екенін айтпаса да түсінікті шығар. Жалпы Қазақ тарихындағы президент Нұрсұлтан Әбішұлының ең үлкен атқарған сіңірген еңбегінің бірі ол ешбір даусыз бейбіт түрде Қазақстан Республикасының шекарасын анықтап беру десек артық емес шығар. Иә, сол ұзақ жылдар бойы жүргізілген келіссөздердің күрделі кездесулердің мән-жайын сұрау үшін ортамызға белгілі дипломат Вячеслав Ғизатовты шақырып отырмыз. Аға, студиямызға қош келдіңіз. Мереке құтты болсын. Бірге болсын, рахмет. Вячеслав аға, мынау Қазақстан мен Ресей арасындағы шекара әлемдегі мына құрлықтағы ең ұзын белгіленген мемлекеттік шекара болып табылады. Осы ұзыннан ұзақ созылған шекараны анықтау, белгілеу қашан басталды, қалай жүрді? Сіздің мына қозғаған мәселеге келер алдында алдын-ала мен мына үлкен ұлттық мейрамымыз біздің тәуелсіздік күнінің 22-ші жылы келген сол мейрам үлкен мейраммен бүкіл жұртшылықты Қазақстанның құттықтап елімізге тыныштық, байлық, халқымызға аманшылық тілейін. Жаңағы сіз қозғаған мәселеге келсек, Қазақстан мен Россия арасындағы шекара шынында да мына құрлықта ең үлкен, ең ұзын үзілмес шекара. Оның ұзындығы 7548 километр болып саналады. Басқа біздің көршілерімізді шектес елдермен салыстырғанда Қазақстан Россияның арасындағы шекараның мәселесі өте бір күрделі қиын мәселе болды. Өйткені мысалы Қытай мен Қазақстанның арасында 19-шы ғасырда патшалық Россия менен Цин Қытайдың арасындағы шарттар, хаттамалар болса, мысалы халықаралық құжаттар болса, Россия мен Қазақстанның арасында ондай халықаралық құжаттың деңгейінде ондай құжаттар болмады. Бірақ екі жақтың президенті есіңізде болса, 1998 жылы шілде айында біздің президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев және Ресейдің президенті Владимир Путин екеуі келісім бекілген. Жаймен демаркация мәселесін шешуге шекараны анықтауға кірісейік деген. Содан бастап сол 99 жылы делегациялар ішке уже кірісіп кетті бірге жұмысқа. Бұндай шекараны қысқа мерзімде 98 жылы жұмыс басталды. 2005 жыл 18 қаңтарда шартқа қол қойылды. Аға, мынау Қазақстанның тағы бір стратегиялық маңызды әріптесі ол мынау көрші Қытай. Бұл елмен ортақ өзенде, тауда, жазықта бар. Енді осы Қытаймен шекара қалай анықталды? Қытаймен шекара оның негізінің бір жеңілдігі болғаны 19-шы ғасырда жаңа айтып кеттім ғой, патшалық Ресей мен Цин Қытайдың арасында шарттар болды, хаттамалар болды, сол негізге салынды. Ол шекара мәселесінің талқылануы келіссөздер совет заманында басталған. Көп дау шығатындай орын болмады, бірақ бір екі аумақ, екі аудан сол жер даудың астында қалды. Біреуі мынақ біздің Шығыс Қазақстанда Шағаноба және Баймырза деген ауастар. Екіншісі біздің Алматы облысында Сарышілде деген өзеннің бойында, мына біздің Алакөл ауданында. Екі сол аумақтың қосқанда оның көлемі 944 шаршы километр болды. Сол жерден
екі жақта біздің қолымызда ол Қазақстанға жатады деген құжаттар ешқандай дәлелдейтін болмады біздің қолымызда. Қытайдың қолында құжаттарында оның мына құқықтық күші де оның асып баратқаны болмады. Бірақ біздің бір ұтып тұрған жеріміз ол участоктерді біздің Қазақстан, қазақтың халқы көп жылдар бұрын игеріп алған шаруашылық жағынан. Оны ескеріп Қытай жағы біздің дәлелдерімізді еске алды. Айту керек бұл мәселелердің бәрі Қытайдың басшылары менен біздің елбасының кездескен уақытында әрбір кездесуде талқыланып тұрды. Сол саяси шешімменен, саяси түсінікпенен түбінде бұл шешім табылып, жаңағы 444 шарша аумақ, оның 57% бізге өтті, 43% Қытайға өтті. Вячеслав аға, Өзбекстан, Түркменстан, Қырғыз республикалары біздің бауырлас түркітілес мемлекеттер десек те, бұл елдермен шекара мәселесі біразға дейін шешілмеді. Мұның негізгі себебі не дейді? Бұл кішкене жеңілдеу мәселе болды. Бірақ онда да жаңағы күрделі мәселелер болды, өйткені табиғи өзгерістер болды. Жаңа мен айттым ғой, шекараның бойында ауылдар салынды, шаруашылық объекттер салынды. Кейбір жерде мысалы Өзбекпен алсақ, мына біздің оңтүстік облысы менен Ташкент және мына Жизақ облысы мен аралығын алсаңыз, онда өте тығыз мына тұрғындар отыратын жерлер. Кейбір шекара, кейбір ауылдың қақ ортасынан өтіп тұр. Тіпті тұрғын үйді екіге бөлген шекаралар болды. Оны шешу үшін шешуін табу керек болды. Ауылды айналып өткізетін болып, бізге мысалы ауылды айналып өткізіп, ауыл біздің жақта қалатын болса, онда біз оларға өтеу ретінде аумағы бірдей теңбе-тең жер беруіміз керек. Егер де олар да қалатын болса, олар бізге сондай жер беру керек. Қырғыздар мен де, өзбек пен де, түркмен мен де біздің шекарамыз бәрі айқын анықталды. Сұхбатыңызға алғысымызды білдіреміз. Ал біз кезекті сол шекарамызды абыроймен қорғап жүрген сарбаздарымыз жайлы бейнематериалға берсек. Арнамыздан алыстамаңыздар. Еліміз тәуелсіздік алған тұста дер кезінде шешілуі тиіс мәселелердің бірі шекара шебін бекіту болатын. Ұлттық қауіпсіздік пен экономикалық тұрақтылыққа қауіп төніп тұрды. Алаңдатқан тағы бір жайт, шекаралас кей аудандардың өзге елдің меншігіне өтіп кету қаупі. Түрлі саяси желеу мен жалға берілген жер телімдері сол көрші мемлекеттердің еншісінде еді. Оны қайтармау аманатқа қиянат жасаумен бірдей саналатын. Жағдайды уақытында бағамдай білген президент Нұрсұлтан Назарбаев шекара мәселесінің шешімін табуға кірісті. Көршілес мемлекеттермен шекараны рәсімдеу мақсатында келіссөздер жүргізе бастады. Сөйтіп 1992 жылы алдымен Қытай шекарасынан басталған демаркация науқаны кезең-кезеңімен 2005 жылдың қаңтарында Ресей елі шекарасында аяқталды. Я, қиындықтар болды, бірақ ешкімге сынақ сүйем жер бермедік. Осымен тәуелсіз Қазақ елі халықаралық құжаттар арқылы мойындалған тұрақты шекарасына қол жеткізді. Ең бастысы, арты ұзақ сонар жанжалға апаратын жер дауын шешіп, көршілермен мәңгілік достық пен ынтымақтастық орнаттық. Ендігі мәселе қазығы қадалып, белгісі соғылған ұлан ғайыр даланы қорғау болатын. Шекараны қорғайтын әскер құрылып, сақшылар кезекшілікке тұрды. Қазіргі уақытта ондаған мың жауынгер қызметте жүр. Олардың жұмысымен танысу үшін Семей шекара отрядына ат басын бұрды. Бұл әлемдегі ең ұзын әрі ең сенімді Қазақстан-Ресей шекарасы. Елбасымыздың анықтап берген шекара сызығын шекарашылар күні-түні күзетуде. Шүкір, шекара тыныш. Елбасымызға сол үшін алғыс білдіремін. Шекара күзету орындықта отырып бітіретін шаруа емес. Өзінің күнделікті машақатынан басқа қауіп-қатері де сейілмейді. Асыл жеңісұлы шекарада өз ықыласымен қызмет етіп жүрген жігіттердің бірі. Заставадағы ең жас маман. Жас дегенмен 2 жылдық тәжірибесі бар. Қауырт жұмысқа әбден бой үйреткен. Күн сайын күзетілуге тапсырылған шекара сызығының әрбір метрін мұқият тексеріп шығады. Дәл қазір мен бақылау өз жолағында іздерді анықтап жүрміз, келіп шекара несін аймағын қабылдауға. Із анықталған жағдайда не істейсіңдер? Із анықталған жағдайда дереу байланыспен заставаға баяндаймыз, дабыл тобын күтеміз.
Нағыз патриот кім десеңіз, Шалғайдағы шекара шебінде қару асынып қызметте жүрген асылдай азаматтар дер едім. Парыз деген қасиетті ұғым олардың санасына жастайынан шегеленген. Туған жерді көздің қарашығындай қорғап өтеді.